киноға келу себебіңіз қалай? Не үшін? Қандай қасында жолдастарың бар, сондай боласың дейді ғой, сондықтан мен... Жалпы сол фильміңіз жөнінде қысқа ғана айтып кетсеңіз, ол не жайында? Әр семьяда бір күйеуге шықпай қалған бір әпкелеріміз болады, соны бір үйде кісі өліп жатса, етін ұрлап ана жаққа тығып жататындар, ол әр семьяда бар. Жұмыс дегенде ол кинода қандай жеңілдіктер, қандай ауырлықтар болды актерлармен? Площадқа келгенде өзімді сол бір уровеньде болу керекпін, өйткені бұл кинома туындым болғаннан кейін. Мәселен, біздегі Қазақстандағы толық метражды киноға бөлінген қаражатпен Голливудта кино түсіруге бола ма? Бірақ Американың ақшасын осында келіп түсірсең, ол болады. Ал, саламатсыздар ма біздің? Құрметті көрермендеріміз, кино кафеге қош келдіңіздер. Бүгін бізде қонақта өзіміздің бауырымыз, Америкада қызмет жасап жүрген Жеңісхан Төре Момышев деген біздің болашақ үлкен режиссеріміз, продюсеріміз келіп отыр. Біздің қазақ көрермендері киносын білгенмен өзін білмеуі мүмкін, сондықтан біліп танып жүріңіздер. Болашағынан үлкен үміт күттіретін біздің азаматымыз. Қош келіпсіз бізге. Рахмет, рахмет. Ассаламу алейкум. Енді сіз туралы бір екі ауыз. Сіз ең бірінші кинон бастамас бұрын алдында әнші болған екенсіз. Әнші болып та біраз танымал болған болуыңыз керек. Сонан кейін клипте түсіргенсіз. Әрине киноға келу үшін көбінесе сол бірінші клиптен бастайды көбісі. Сонан кейін қысқа метражды фильмнен бастайды, сосын толық метражды киноға кетеді, сериалдарға кетеді деген сияқты. Сізде солай бастаған екенсіз. Қанекей өзіңіз өмір тарихыңызды ептеп шет жағасын айтып кетіңізші, мүйістімші алматының боласыз сіз. Ассаламу алейкум, біріншіден көрермендер. Есім Жеңісхан. Алматы емес, Семейдің тумасымын, Семейде туып өскенмін. Осы Алматыға осыдан бір 15 жыл бұрын келгем. Бірінші жұмыстарым ол музыка жағынан, әуен жағынан әнші ретінде жұмыс істедім. Көп талай жылдар, 5-6 жыл жұмыс істедім. Одан кейін барып клиптарға келдім. Ең үздік үш клипмейкерлердің арасына кірдік. Одан кейін бастап сериалға келдім. Бірінші сериалым ол әлімге шек қазір түсіріп атқан «Жаңа қоныс» деген сериал. Сол бірінші жұмысым болған. Сол жұмыстан кейін барып полный метрға келіп көштік. «Бизнес по-казахски» в Америке, «Бизнес по-казахски» деген екі часын түсірдік. Ал енді бірінші қысқа метражды киноны жасадыңыз, клиптер жасадыңыз. Сонан кейін мына киноға келу жолыңыз. Біздің білуімізше, сіз ешқандай режиссерлық мамандықты оқымағансыз. Мамандығыңыз мүлдем басқа. Ал енді осы киноға келу себебіңіз қалай? Не үшін өзіңізді кинодан көргіңіз келді? Сізге біреу айтты ма? Жеңісхан, сенде режиссерлік талант бар. Сен киноға бар деді ма? Жоқ әлде өзіңізде бір сондай ой келді ма? Өзімді өзім тексеріп көрсем бе екен, бірнәрсе шығама шықпай ма екен деген сондай бір үміт болды ма, мақсат болды ма алдыңызда? Киноға келу жолыңыз? Енді киноға бір қатты арманмен келген жоқпын. Бірінші ойларым ол сол бағана айтып кеткендей, бірінші сол музыка келіп Қазақстанға танымал әнші болсам деген арманым болатын. Сол арманнан кейін жүріп өзімнің қандай қасында жолдастарың бар, сондай боласың дейді ғой, сондықтан мен көбінесе арамда киномен айналысатын, рекламамен айналысатын сондай. И өзімді де сол жобада көрейін деп, клип түсіріп көрейін, қалай болады екен, бола ма, болмай ма. Өйткені сол уақытта музыкамен айналысқан кездерімде бір шегіне жетіп қалдым. Қашанғы секінде осылай өлең айтамын деп ойладым, қашанғы бір алланың бір берген бір қатты бір енді шыңқылдататын бір дауысты жоқ. Сондықтан енді өз-өзіме енді сабырға келдім де, музыканы тастап, не қолынан келеді, соған жету керек деп. Сол жеткенім осы кино, сол кино саласына сондықтан келдім. Киноны түсіргенім өзіме қатты ұнайды музыкаға қарағанда. Өте дұрыс. Ал енді кино клиппенен толық метражды киноның арасында айырмашылығы үлкен.
клипті түсіруге де болады, қысқа метражды киноны да түсіруге болады. Ал үлкен метражға келгенде көбі кішкене сасқалақтап, сасып, қорқып алуы мүмкін. Ең бірінші түсіргеніңіз сіздің сериал ма? Бірінші или бір жоқ әлде толық метраж кино ма? Жоқ, ең бірінші түсіргенім сол Жаңақоныс деген сериал. Сол сериалға келгенде алдындағы сол орысша айтқанда опыт дейді ғой, сол опытқа жинап клиптер түсіріп, әрбір режиссер бар, келесі ап кино түсіретін, келесі ап сериал түсіретін, бірақ оның көп шықма жұмыстары бар. Мысалға дұрыс кадрды қоймасаң, оператормен жұмыс істей білмесең, операторда өзімен оператормен бір адам болу керексің. Ал енді ең бірінші сериалға келгенде сериалда әрине актерлар көп. Рөлді ойнаушылар көп. Солардың бәрін таңдау, олармен жұмыс істеу, жассыз ол кезде кішкене қиынға түскен жоқ па, жүрексінген жоқсыз ба? Қандай қиындығы болды, қандай жеңілдігі болды? Соның тәжірибеден өзіңіздің алған жаңағы сериалдан ғой. Иә. Енді бағанада айтып кеткеннен кейін сол клиптардың қаншама сабақ алдым. Қалай түсіру керек екен, қандай оператормен бір адам деп жұмыс істеу. Ол оператормен жұмыс істеуде ол басқалай. Ал актерларға келетін болсақ, әр актердің характері басқа болды. Бір кино болсын, бір сериал болсын, бір келіп жұмыс істеп сценарийді оқығаннан кейін сенің басындағы бір семья болу керек. Сондықтан әрбір актермен жұмысым ол әрдайым. Ол біреуге сол съемочный команданың көзінше ұрысып берсең жақсы ойнайды. А біреуге ұрысуға болмайды. Біреуге құлағына сыбырлау керек. Иә. Кейін біреуіне құлағына сыбырлау керек. Былайша айтқанда енді жасым қазір 33-те. Былай айтқанда атамен ата болу керек. Баламен бала болу керек. Әйел адаммен өзің анаңдай көзқарасын кішкене кеп сыбырлап құлағына түсіндіріп айту керек. Сондықтан әр актермен әр қалай жұмыс істеу керек. Соның қырын-сырын біліп алсаң, сенен жақсы режиссер. Дұрыс. Ал енді жаңағы өзіңіз айтып кеттіңіз. Қандай қазақша бизнес? Бизнес по-казахски дейді. Енді сол қазақша бизнес қой. Иә. Қазақшалап аударғанда солай болып келеді ғой. Ал енді жалпы сол фильміңіз жөнінде қысқа ғана айтып кетсеңіз, ол не жайында? Бірінші кином «Бизнес по-казахскийдің» мен жеткізбегі ойым, ол біздің өзіміздің жан ұямыз әр адамның үйінде бір бандит болады сол. Әр милицияға түсіп, таяқ жеп жүретін, әр семьяда бір күйеуге шықпай қалған бір әпкелеріміз болады. Соны бір үйде кісі өліп атса, етін ұрлап ана жаққа тығып ататындар, ол әр семьяда бар. Сондықтан бұл кинода барлығын көрсеткім келді, әр семьяда бар екен. Бұл киноны көрген кезде халық өзін көріп отыр. Қазақтың енді өзімізді көріп, кішкене туысқандарымызға енді күліп, кішкене басты мақсатта жаңағыдай бүткіл туысқандарымен араласпай кетіп, қалаға көшіп кеткен, көтеріліп кеткен. Одан кейін барып, менің киноның аяғы, негізгі мақсаты, мен айтқым келген, ертең өлетін болсаң, сені кеп көметін сенің туысқаның, сенің досың да емес. Сенің кеп сол жаманда болып бандит болсын, жаманда сол әпкең болсын, жаманда ағаң болсын, солар кеп көміп, саған топырақ салатын солар. Негізгі ішіндегі жатқан нәрсе. Негізгі айтатын ой дейсіз. Абайдың айтқан сияқты ғой, туғаныңды көрген жоқ, өлгеніңе жыламаймын деп. Сол сияқты туғаныңа туған. Сіздің мына киноңызда Қоянбаев үлкен бір рөлді ойнаған екен. Енді жалпы ол жігіттің комедия жанрына жақындау екенін білеміз. Сондықтан да мен ойлаймын, киноға түсу кезінде аса онымен қиындық тумаған шығар деп ойлаймын. Және кино деген, комедия дегеннің өзі былай келгенде импровизация. Актерлық импровизация, режиссерлық импровизация, автордың өзінің идеясымен импровизация, ол аяқ астынан болатын нәрсе. Кино дегенде бір дубльмен екінші дубльдің екеуінің арасын жермен көктей. Бір жасағаныңды екінші қайталаймайсың, солай ба? Сондай қызық кездері болды ма, қиын кездері болды ма, жұмыс дегенде болды, кинода қандай жеңілдіктер, қандай ауырлықтар болды актерлармен? Актерларға келетін болсақ, енді бұл жерде өзіміздің Қазақстанға белгілі Абнасар ағамыз бар, кішкентай кезімізден тамашадан көріп, сондай енді үлкен-үлкен Жанбай Жанбаев, енді актерлардың енді өзім кішкентай кезімізден көріп өскен адамдар ғой, бірақ площадқа келгенде өзімді сол бір уровеньде болу керекпін, өйткені бұл кином туындым болғаннан кейін. Қиыншылықтар қандай да болған жоқ, өйткені ол кісілер өте профессионал адамдар. Тек қана
Абнусар ағамыздың ораза ұстамағаны болмаса, ол кезде ораза болды. Кешке шек су ішпейді, не ішпейді, кешке жүреді, кішкене енді не істе көтеріледі ғой енді. Ана ойын алмаса, мұна ойын алмаса, кішкене жынданға болмайды. Сонда қиындықтар болды, бірақ енді бәрі ойдағыдай болды. Драма қарағанда енді комедияда адамды күлдіріп, адамға жеткізу өте қиын. Сондықтан енді ондай қат қиындықтар болған жоқ. Бәрі жақсы өтті. Жалпы мынау режиссер болғаннан кейін кейбір режиссерлер, актерлар тізгіндеп отырады. Мынау болмайды, мына істеуге болмайды, былай болмайды деп. Ал сіз жағынан қалай? Актерский импровизацияға келгенде кеңшілік. Мен мысалға монтажға келгенде мен өзімнің үш нәрсемді аламын. Ол менің өзімнің режиссерлық көрісім. Халықтың көзімен бір көремін. Одан кейін актерский өзімнен бір свобода беремін ойнауға. Сондықтан менде үшеу бола, сол монтаж кезінде қайсы жақсы болады, соны аламын. Кейде болады, өзінің импровизациясы жақсы. Бірақ кейде артық болып тұрады. Ал кейде сен өзің көріп тұрған сол актердағы, сол сценарийдағы персонажды сен көріп тұрсың ғой, мысалы режиссер ретінде. Соны бүйтіп алсаң, әдемі болады. Ал кейде артық болып кетеді. Сондықтан мен өзім импровизация беремін, өзім режиссерский аламын, және де қарапайым халықтың көзімен көремін. Ал енді екінші фильмнің екінші бөлімін сіз енді оны қазақшалағанда американша қазақша бизнес деп атаймыз ба? Бизнес по-казахски в Америке ғой. Иә. Ал енді сол фильмді сіз Қазақстанда түсірдіңіз бе, жоқ Америкада түсірдіңіз бе? Америкада түсірсеңіз қандай актерлар ойнады? Біздікілер ма, жоқ әлде шетелдің актерларын да қостыңыз ба ішіне дегендей? Екіншісінде бизнес по-казахски в Америке оны Лос-Анджелес қаласында түсірдік. Кастинг дейді ғой, сол жақта Америкадағының бәрін олардың интернет жүйе арқылы таңдап осы жерде дайындалдық. Оның бизнес по-казахски екінің өзінің несі бар, оқиғасы бар. Ол бизнес по-казахскида Қажет Смағұл деген сол түсу керек болатын. Еркош деген ол жердегі герой, ол Алланың өзін бүйтіп жазып беріп жүрген негізі. Ол жерде Еркош деген болған жоқ. Ол кезде Қажет Смағұл болды, оған виза бермей, соның орнына Еркоштың бір күні студияда отырсақ, Еркош келеді маған, аға, менің визам бар ғой, дейді, өй, сен қайдағы виза, сен виза не жасадың ба, десем, жоқ, мен Америкада болдым ғой, дейді. Одан соны алтыда шақырдықта кімге бермей атқаннан кейін визаны тез жасап, сценарийді ауыстырдық та біраз Еркошқа қарата. И Еркошты сол Америкаға алып кеттік. Қандай бір қиыншылық болды деп Америкада айта алмаймын. Америкада маған өзіме үлкен сабақ болды. Көп дубль болған жоқ. Өйткені уақыт тығыз болды, тез-тез түсіру керек болды. Көбінесе актерлармен көп жұмыс істедім ол жерде. Көбінесе келгеннен бастап актерлармен жұмыс істедім. 2-3 дубльға түсіруге. Сол жағынан жақсы болды. Күн өте ыстық болды ол жақта, бірақ өте көңілді болды. Өйткені қазақ пен Американ арасында олар бүткіл сценарийді оққан жоқ қой. Олар бір жерінде, енді кіретін жерінде оқып, ойнайтын жерінде күліп, бірақ енді бәрі ойдағыдай шықты деймін, бизнес по-казахски. И өзіме де үлкен не болды Америкада жұмыс істеген. Ол жақтағы екіде тамақ десе тамақ ішеді, төртте десе төртте. Сондай бір жақсы сабақтарын алдық. Енді бізде кішкене қазақшылық қой, мына кадр түсіріп алайық, осыдан кейін тамақ ішеміз деп уақыт соза береміз, команды да шаршата береміз. Сондықтан сондай кішкене өзіме дәрежелер жинадым сол жерде. Ал енді сіз қанша дегенмен жаңағы Америкада кино түсіріп қалдыңыз, қазір шетелде тұрып жатырсыз уақытша болса да. Енді сол ары қарайда сол жерде киноны тек Америкада Голливудқа барып сол жерге түсірсем, сол жерде қалсам деген ойыңыз бар ма? Жоқ әлде сол жерде жүріп біздің қазақтың киноларын түсіргіңіз келе ме? Менің мақсатым негізі Америкада ала беріп сол жақта тұратын болсақ, қазірде тұрайық деп жатырмыз. Қазақстанмен көшіп кетіп, мүлде Қазақстанмен мосты алып тастау емес мақсат. Қазақстанмен, Америкамен жұмыс істеу. Ол жаққа да барып кеп, Қазақстанға да кино түсіріп. Егер де мен Қазақстанда қалып, Қазақстанға ғана түсіре беретін болсам, кішкене деңгейім өспей ма деп ойлаймын.
Ол жаққа барғаннан кейін енді араласасың, фестивальдерге қатысасың. Фестивальный деген кино бар. Қазіргі түсіріп отқан мен ол коммерческий кино ғана түсіріп отырмын. Менде арманым бар, кішкене драма түсіріп, короткометражка түсіріп, фестивальдерге қатысқым келеді. Сондықтан енді тілбайшылық дейді ғой, ол жаққа барып енді үйрене беріп, халықпен араласып, режиссерлармен араласып, продюсерлармен араласып. Сондықтан ойым Қазақстан мен Лос-Анджелестің мостын құру. Сол жерге жалғыз өзім емес, тағы да режиссерлар шақырып, сол жақта оқып жатқан жас режиссерлар, жас студенттер, соларды алла бұйырса бір жерге жинасам ба деген ойым бар. Бір үй алсам, сол үйдің астында бәрі жиналса, біраз студия құрсам, Қазақстан мен енді мүлдем кетіп қалу емес мақсат, жұмыс істеу. Қазақстан Америкадан жақсыны Қазақстанға келіп, Қазақстандағы Америкаға соны жақсына келіп мақсат. Сіздің жалпы режиссерлік мамандығыңыз жоқ, оқымағансыз. Ал ары қарай жоспарыңыз не Америкада жүргенде? Енді жоспарым әрбір режиссер Америкаға барса, Голливудқа барса, мен режиссерге оқимын дейді. Менің мақсатым басқа, менің мақсатым продюсерге оқуға, продюсирование. Ол енді орысша айтқанда кішкене правильно продюсирование дейді. Ал бізде Қазақстанда продюсерлер бар, режиссерлер бар, бірақ көбінесе бүткіл жұмысты істейтін режиссер. Бәрін командасы болсын, несі болсын, бізде түсіндік ол продюсерлер, ол ақша тапқан адамдар. Ақша бердің ба, сен продюсерсің. Сондықтан жақсы мамандық продюсерлер Қазақстанда жоқ. Ол енді Қазақстан қайтып-қайтадан мен мықты продюсер боламын деп айтып жатқан жоқпын, бірақ құлақтарына алтын сырға сол продюсерлерге, которые ақша тауып мен продюсермін деп айтқандарға. Олар енді көбінесе инвесторлар олар. Сондықтан сол продюсер жағына өте мамандар аз бізде Қазақстанда. Егер де мен продюсерлік оқитын болса, ол тек қана продюсерлік емес, оның ішінде режиссурасы бар, несі бар. Сондықтан менің мақсатым бағана айтып кеткендей Қазақстан мен Лос-Анджелесті қосу. Ол тек қана режиссер болғаннан кейін қосып бір мақсат болып қалмайды. Жақсы, жарайды. Мақұл енді. Бір жағынан режиссер болғаннан кейін міндетті түрде өзіңізге тұрақты гонорарыңызды аласыз. Продюсер болғаннан кейін ақшаның ортасында жүресіз, солай ма? Енді ақшаның ортасында емес енді. Енді бұйырған ішінде. Енді қатты правильно дейді ғой, правильно финансирование. Қомақтылау дейсіз ғой қаражат. Ал мысалы үшін бізде, менің білуімше, біздің Қазақстаннан да бір екі режиссерларымыз кетіп қалды. Голливудта бір екі фильмдер жасап келгендер бар. Есім білуімше, Серік Апрымов та сонда жұмыс істеп келді, тағы да Нұғмановтар ма сонда кетті, әйтеуір солай болды. Ол неге бізден осы сол режиссерларымыз осы жерде де жақсы кино жасаған жігіттер, неге солар кетіп жатыр шетелге? Себеп не деп ойлайсыз? Біздің Қазақстанда жас режиссерлар жақсы дамып келеатқан аз. Өйткені көбісі біле бермейді, мысалға мен «Бизнес по-казахски» түсірген, мысалға, иә. Тағы да бір сондай кассовый туынды қазаққа келіп жатқан бір өзінің үлесімен сондай киноларды жасап жатқан режиссерларға көмек жоқ, демеу жоқ. Сондықтан біздің Қазақстанда жақсы-жақсы мен дегендердің бәрі кетіп жатыр. Менде енді мақсатым ол кетіп қалу емес, маған да айтып жатырмын, бірақ Қазақстанда жұмыс істегім келеді. Егер саған керекті нәрсе, осы Қазақстанға жасайтын нәрсені саған демеп беріп отырса, саған көмектесіп отырса, Қазақстанда қалып жұмыс істеуге болады. Бірақ енді мен де адаммын, мен де семьям бар, сондықтан мен де болашаққа қарау керекпін. Сол жаққа енді кішкене болсын қоныс аударып жатырмыз. Ертең енді өзіңіздің ойыңыз орындалсын, біз соған тілектеспіз. Продюсер болып болғаннан кейін, қолыңызда қаражат болғаннан кейін, сіз міндетті түрде жан-жақтан режиссерлар шақырасыз. Иә, Голливудтікі болсын, басқа жақтан болсын, біздің қазақ режиссерларының ішінен мықты-мықтысынан шақыр, осындай режиссерлар шығып жатса, шақыруға қалай? Ондай ойыңызда бар ма? Бар. Кімдер премьерінде ойлайсыз? Жоқ, мысалға, және сізде бізде режиссерлар көп, бірақ қазіргі Голливудта оқып кеткен режиссерлардың бәрі қайда жүр? Москвада жүр бәрі. Біреуі Қазақстанда жүрген жоқ. Бәрі қазір Москваның осы жылы бір қазақтың бір жаңадан туып жатқан рухани қазақтар деп ойлаймын. Өйткені қазіргі бүткіл клиптерді алсаңыз да, бүткіл әндерді алсаңыз да, Россияны қазір қазақтар жаулап жатыр. Қазақша, орысша әндердің ішіне қазақ тілін қосып жатыр. Өзім сияқты режиссерлар шығып жатыр. И осылардың бәрін бір жинап, білмеймін, бір кім қарайды ол жақта Қазақстанда, енді соларға бір демеу берсе, ол не обязательно оған ақша бер, не бер деп жатқан, ол техника жағынан көмек бер. Мысалы, көптеген техникалар жатыр, соларды алып, тек жатпай емес, бір очередке қойып, қаншама бір короткометражный кинолар түсіруге болады.
бірақ ол темірлер бізде шіріп жатыр. Сондықтан сондай бір демеу болса, бір не болса, біз кетпейміз бұл жерден. Бірақ біз ол жақтан темір іздеп жатырмыз. Ол жақтан іздеп жатырмыз сол камераларды түсіріп, бізге кім көмектесе деген деп. Ал енді Америкадағы киноға бөлінген қаражат пен бізде Қазақстандағы киноға бөлінген қаражаттың айырмасы қанша? Жер мен көктей ме? Енді мәселен, біздегі Қазақстандағы толық метражды киноға бөлінген қаражат пен Голливудта кино түсіруге бола ма? Жоқ. Ол жақтағы енді жай команданы алып бір 3-4 күн ғана жұмыс істей шығарсың, өйткені ол жақта ақша жетпейді. Америкада түсіру ол өте қымбат. Сондықтан енді қаражат жетпейді. Бірақ Американың ақшасын осында келіп түсірсең, ол болады. Онда болады. Бірақ қазір көптеген кинолар енді қатты бүйтіп ұрып айтпай қояйын. Бірақ көптеген біздің белгілі әнші, белгілі өзіміздің аталарымыздың киноларын американдардың ақшаларға төлеп, сол американдар түсіріп отыр. Сонда біздің қазақтың осындай мен режиссер бауырларымыз біздің қажеріміз кем деп ойлаймын. Өйткені біз білмейді деп ойлаймын. Қазір енді бәрі дамыған, интернет дамыған, бәрі жерде. Бірақ менің бір ниететім сол, Қазақстанның ағаларымыз естіп атса, өзімізге де берсеңіздер, өзіміздің аталарымыздың киноларын олардан да әдемі қып, дәмді қып түсіріп береміз. Жарайды, енді бағанан бері біраз қазақ киносының проблемасын, анау жақтағы проблемаларды біраз айттық. Ал енді алдағы өзіңізде қандай жоспар бар? Не түсірейін деп жатырсыз? Жаңағы киноның 3-ші бөлімін түсірейін деп жатқан көрінесіз? Жоқ, бизнес показатын 3-ші бөлімін мен түсірмеймін. Мен ол жақта жұмыс істемеймін. Сондықтан өзімнің продюсер ретінде, режиссер ретінде осы бірінші туындымды бастайын деп жатырмын. Е, қандай? Келесі менің кином, ол қарттар жайында. Қарттар үйіндегі өзіміздің сол жердегі апамыз, атамыз сол жерде өмір сүріп жатқан, әрі ол жерде жатқан кісінің әр өмір баяны басқа. Қалай келген ол жерге? Қандай проблема жатыр? Ол әртүрлі тағдыр. Қалай келгені, қандай проблемамен келгені. Соны кішкене комедия арқылы сол бітті де болсын, сол үлкен де болсын сол проблеманы жеткізе білу халыққа. Әке-шешесі бар, әке-шешесі жоқ. Менің киномнан шыққаннан кейін менің мақсатым қыз болсын, ұл болсын, әке-шешесіне хабарласып, әке, шеше, мен сіздерді жақсы көремін деу керек. Менің негізгі мақсатым осы кинода. Қарттар үйіндегі болып жатқан проблема, үйіндегі болып жатқан проблема, қандай себеппен әкелді, соның бәрін комедия арқылы жеткізу ойым. Неге осы тақырып сізді қатты толғандырып отыр? Не үшін осыған келіп отырсыз осы тақырып түсіруге? Білмеймін, біріншіден менің өзім сол қарттар үй емес, енді бірақ кішкентай кезімде интернатта өскем. Интернатта өскенде бізде мен сол жерде көретім, бір жай кеп лекция оқыса сол бізге қызық еді. Оның енді сол жерде тұрудың ішімде қалып қалған. Сондықтан енді көптеген үлкен кісілері бар, көздері бар сол жерде тұрып жатқан, соны көрсеткім келеді. Оның ішінде жатқан кішкене менің арманым. Соны жай ғана бір комедия түсіре салмай, жай ғана бір байбек түсіре салмай, сол комедия болса, сол қарттардың кішкене проблемаларын айтып кетсем. Жаныңыздың ауыратындығы ғой. Иә. Біздің қазіргі қазақтың жігіттері де, қыздары да өзінің көзі тіргесінде әке-шешесін қарттар үйіне апарып тастап жатады. Енді әрине міндетті түрде ешкім жоқ болса, жалғыз қалған қарт апарып тастауға болады енді. Ағайын туғандары. А былай апарып тастап жатқандар көп. Енді осыны жарайды. Бұны былай қарасаңыз, бұл адамның басындағы драма. Трагедия болмаса, десең шындығына келіп, бұл трагедия, адам, әр адам, әр қарттар үйіндегі адамның басындағы трагедиясы. Яғни немересін күтіп отыру, баласын күтіп отыру, келе ма, келмей ма, звондай ма, хабарласа ма, хабарласпай ма деп, соны бұл драма, бір жағы трагедия. Неге сіз соны комедия жанр ретінде көрсетіп отырсыз? Тым ауыр болмасын деп отырсыз ба, жоқ әлде? Мен ол сұрағыңызға сізге айтайын. Біздің қазіргі өмір сүріп жатқан өміріміздің өзі драма. Үйдегі орысша айтқанда бұта бұқасы бар, несі бар, жетпей жатқаны бар, жетіп жатқаны бар. Сондықтан үйтіп қатты әкеп бір қатты немен түсіргім келмейді. Ол мен кинома, ол үйінде де болып жатқан нәрсе, көшеде болып жатқан нәрсе. Сондықтан мен кинома келіп кішкене күліп,
күлімсіреп, бірақ соны іште жатқан. Күліп отырып, жылап отырса дейсіз ғой. Күліп отырып, жылап отырып, сол кішкене мен айтқым келгенді түйіп алып кетсе, сол арманым сол. Былайша айтқанда трагикомедия сияқты жанры. Дұрыс екен, ол ойыңыз жақсы екен, сіскасын, біз оған тілектеспіз. Ал Жеңіс хан, мына енді ойыңыз сіскасына біз тілектеспіз. Шын бауырымыз ретінде, болашағынан үлкен үміт күтіретін азамат ретінде, және осындай үлкен проблеманы көтеріп отырғаныңа рахмет. Ал енді бірінші кинон комедия жанры, екінші бөлімі комедия. Мынауыңыз тоже комедияға жақындау болып тұр. Ал енді осыдан кішкене тайып, үлкен бір тарихи дүниелерге көшуге, драмалық дүниелерге көшуге, ойыңызда сондай ойлар бар ма, мақсаттар бар ма? Мысалы, мына кинон түсірсем, осындай теманы көтерсем деген. Енді ол бұрыннан бері ішімде жатқан мақсат, ол біздің Қазақстанда біздің батырымыз жоқ. Ол неліктен, мысалға менің өзім көп жолдас балаларым бар, үйіне барсаң, кішкентай балалары Бэтмен боп киініп жүреді, Паук боп киініп жүреді. Менің мақсатым Қазақстанға, Қазақстанның белгілі бір батырын алсам, кішкене ол жақта да проблема бар. Ол жағына тиіспей, Қазақстанның жаңа батырын дүниеге әкелсем деймін. Ол сказка. Ол енді Голливудтық рейтингге келгенде, сонда голливудский рейтингпен түсірілетін кино. Сондықтан сондай бір батырын істесем, сондай киімдерін киіп, есік алдында балалар жүгіріп жүрсе, мен осындай батырмын деп арманым сол соны түсіру. Мына кейінгі өсіп жатқан балалардың рухын көтеру үшін дейсіз ғой. Рухын көтеру, иә. Ал енді шындығына келетін болса, біздің қазақтың тарихының бәрі Голливуд үшін өте тың тақырыптар. Сондықтан да Голливудтың актерлары бізге келгенде, фестиваль келгенде бәрі айтып береді. Ой, мен Қазақстан келем, Қазақстан кино жасайым дейді де бәрі кетіп қояды. Ал шындығына келгенде, олар енді өзінің краснокожий дейді ғой мына, индеец, солардың тақырыбын бітірді. Басқа жақты бітірді. Мынау енді осы тың тақырып біздің Қазақстанның, Орта Азияның тақырыптары. Енді оның біреуін біздің кеп жаңағы Абылай ханда түсіріп кетті ғой. Бірақ енді аса жетісіп түсірмеді оны. Кино өзінің деңгейінде болмай қалды. Сол сияқты олар үшін тың тақырып. Мына сіздің айтып отырған, мен қойып отырған себебім сол біздің тың тақырыпты солар кеп алып кетпей тұрғанда, соны өздеріңіз қолға алып, өздеріңіз көтеріп, жұртқа бермей, таланттар жасалмай, өздеріңіз сүргендеріңіз әрине құбақ болушы еді. Біз соған тілектеспіз. Рахмет. Жеңіс хан, біздің мынау хабарымыз Қазақстандағы ел арнадан жүреді. Ал енді осы біздің ел арнаға, осы каналға сіздің айтар тілегіңіз. Мен ойлаймын, енді бүгін кинодан кейін, бүгінгі қазір сізді жұртпен таныстырғанда, сіздің еліңіз, жұртыңыз, халқыңыз, о, біздің осындай азаматымыз бар екен ғой. Осындай болашақта осындай жақсы кино жасайым деген ойлар бар екен ғой. Америкада жүрсе де қазағым елімде жүрген жігіт екен ғой деп сізге іштей риза болып отырған адамдар көп. Сол өзіңіздің еліңізге, халқыңызға не айтар едіңіз? Біріншіден, Қазақстаныма тыныштық тілеймін. Және де Қазақстаныма өте көп комедия жанрында кинолар тілеймін. Әрдайым біздің киноларымыз сіздерді күлдірте берсін, настроениеңіз көтерсін. Біз сияқты, иә, біз сияқты жас режиссерлер, өзіміздің ағалар режиссерлер көп деген кинолар түсірсін. Біздің киноға келіңіздер, Қазақстанның киносын қолдаңыздар. Бізде бәрі жақсы болады. Рахмет. Міне көріп отырсыздар, Жеңіс ханмен бүгін сұхбатымыз аяқталып та қалды. Бұдан түйетін бірақ нәрсе бар. Біздегі өсіп келе жатқан қазіргі жастарымызға айтып отырғанына қарағанда, демеу керек, көмек керек. Өсіп келе жатқан біздің режиссерларымызды аяғынан шала берудің орнына қолтығынан демеп, кішкене дем беріп жіберу керек. Сонда біздің киномыз өседі. Дами. Сонда біздің режиссерларымыз өседі. Өздерің сияқты үлкен-үлкен талапты жігіттеріміздің бәрін жолын ашып жіберсе, біздің киномыз ары қарай ел қатарлы басқа мемлекеттерден кем кино түсірмейтін шығар деп ойлаймын. Жаңа өзің айтып отырсың, біздің жігіттердің бәрі қазір Россияның Мосфильм жаулап жатыр деп. Лайым солай ақ болсын. Рахмет. Қайда түсірсе, онда түсірсін. Біздің қазақтың жігіттері, қазақтың қыздары жақсы-жақсы кино түсіріп жатса, біз мына жақтан қуанып отырамыз ғой. Кім жайында түсіріп, о, біздің жігіттер түсірген кино деп.
сізге тілектеспіз, аман болыңыз, қайда жүрсеңіз де еліңізді ұмытпағаныңызға біз ризамыз. Жолыңыз ашық болсын әр уақытта да, еліңізді, халқыңызды, мына көрермендеріңізді жақсы киномен қуанта беріңіз. Біздің мынау кинокафенің иелеріне рахмет. Тағы да келесі кездескенше аман сау болыңыздар.